45 градусты туп-тура шығаратын торцовка. Отырып алып жұмысын жасай бересіз. Есік қойсаңыз, басқаны қойсаңыз, мінекей, былай аударсаңыз, жанына қарайды жатады. Астына қарайды сөзсе, міне. Былай қарайды 45 градусқа кеседі. Екі жақтылы кеседі, яғни. Жоғары кеседі, яғни мынаны басып тұрасыз. Оң жақ, сол жаққа қойып аласыз өзіңіз. Міне. 45-те туп-тура шығарады. Есік қоятын болсаңыз, обнажечканы ішкі жақтарын кескен кезде тура осы керек болады. Мінекей. Осыған дейін таппай жүрген болсаңыз, бұл сізге күнде бағыт аласыз. Тапсырыс қалдыру үшін шапкадағы WhatsApp сілтемесін басыңыз.